Балалардың ойын алаңы күл қоқыстың ортасына айналған. Бөкетов көшесінің тұрғындары Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесіне осындай шағыммен жүгініпті. Мәселе келесі күні ақ шешімін тапты. Жауапты компания өкілдері аумақты тазалап, қалдықтарды қала сыртына шығарды. Алтынай Қазиған баяндайды. Я живу здесь 25 лет и постоянно на игровой площадке у нас мусор. Постоянно. Айта-айта жауыр болған мәселе. Бөкетов көшесі 54 мекен жайындағы тұрғындар аулада әрдайым қоқыстың шашылып жататынына наразы. Кейбір пәтер иелері күнделікті қажеттіліктен артылған тұрмыстық қалдықтарын арнайы контейнерге тастауға ерініп, кез келген жерге лақтыра салатын көрінеді. Салдарынан желді күні күл қоқыс жан-жаққа ұшып, балалардың ойын алаңына дейін жетеді екен. Балғындардың сол ластанған ауамен тыныстайтындары айтпаса да түсінікті. Сол себепті тұрғындар тиісті ұйымға көмек сұрап жүгінуді жөн көріпті. Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қоғамдық бақылау картасына Петропавл қаласының тұрғындары жүгінген болатын. Жарты сағат болды, ТО Коммунсейер келіп жинап жатыр. Техника бойынша қазір өзіміз көргендей, бұл жерде бір трактор мен бір ЗИЛ көлігі. Аз ғана уақыттың ішінде айналадан осыншама күл қоқыс жиналған. Мұнда тұрмыстық қалдықтар ғана емес, қолданыстан шыққан үй жиһаздары да бар екен. Мәселені шешу үшін Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мамандары қалалық әкімдік өкілдерін шақырған. Үйде жатқан үлкен заттардың бәрін үйіп қойған, олардың бәрі қоқысқа жатпайды. Өздері білгенде, сенбілік өтіп жатыр, жексенбі күндері мынау қалада қаланың ішінде тазалап жатырмыз, үлгере алмайды. Бізде төрт үйім бар, ол өздері біз дер кезінде шығарып отырады. Қала бойынша төрт машина, бес машина әр үйімнен шығып отырады. Ал қажетсіз жиһаздарды шығару үшін Коммунсейвер серіктестігіне жүгінуге болады. Олар қоңырау түскеннен кейін кез келген затты тегін алып кетеді екен. Сондықтан мамандар тұрғындарды табиғатты аялап, таза ұстауға шақырады. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.